Қалайсыздар, жақсылар ма? Біз эфирден шығып бүгін бір-бірімізге уақыт арнап жатқанымыз бар, сөйлесіп деген сияқты көңіл бөліп сол жақсы бір тамақтанайын деп жатырмыз. Ас болсын. Адалия бар қасымда, ішті әңгімеде отырған, иә? Сол бұйырса осы апта жұмыстарымыз көп. Құдай қаласа, Алла сәтін салса, жақсы жаңалықтармен бөлісіп отырамыз. Жақсы пікірге де, жаман пікірге де рахмет дегіміз келеді. Баршаңызға сәттілік. Достар, барлығына қайырлы кеш. Мені кешеден бері іздеп жатқан жандарға үлкен алғысымды айтам. Бүгін эфирге келген болатынмын. Енді историяларды көп салатынмын. Іздеп жатқан жандар бар, неге салмай кеттіңіз деп, бірақ енді оралдым, кішкене жазылдым, салып тұратын боламын. Қазір енді торговый центрда жүрміз. Мен және де қасымда Ернар бар. Сол қазір киноға кіретін боламыз, тамақтанып алып, өзіміздің шаршағанымызды, бір-біріміздің көңілімізді көтеріп осылай басайын дедім. Жара, красоткасың ғой. Сосқа болып тұрсың. Туған күніңмен. Кішігірім, подарочка. Жаным, әуреуіма қалмадың ба? Жасыңа Осы жерде тұрып атқаныма 2 ай болды, бірақ серуенде бірінші рет шығып отырмын далаға. Зеріп кеткенсің ғой. Көшеде жаяу. Тәуіржанымыздың өмірде қанаты талмасын, тек қана биіктерден көріне берсін. Амин. Осылай жұлдыз сияқты жарқырап жүре бер. Жаның жамандық көрмесін, Тәуіржан. Сені ылғи экраннан көреміз. Өмірде бақытты бол, жолың болсын әмсе. Амин. Тәуіржан, қайда жүрсем сенің оқырмандарың. Менің де оқырмандарым деп қойын. Рахмет. Усмантайға бүгін тағы да сұрпа беріп отырмыз. Блендерден өткіздім. Аппетиті жақсы, тфай. Алтыным. Тарелканы кеше жігіп бүйтіп ұстап атыр ғой, наурызға жалып келген ғой мамаға. Сөйтіп наурызға жеген кішкенесі мама құйып берген ғой. Сол тарелкаға жабысып, пряманда аппетиті ашылып, тамақ күшті ішетін болыпты. Бұрын вообще тамақ ішпейтін, тек қана еще ана смесінің аз ғана ішетін. 8 айында 4 қасықты до конца бітірмейді ғой. Еще жаңа весы алып келген үйге. Сол весімен өлшесек, Османның весі 7-де 300. Салмағы деген вообще кішкентай. Сонымен осы 1-2 күн болып тамақ ішіп бастағаннан енді салмақ қосатын шығар бұйырса деп отыр. Вообще аппетиті қалай Осман тамақ ішіп жүр, біздің балалар тамақ ішпейді деп жазып жатқан мамочкаларға айтайын. Аппетиті бұның жақсарды, өйткені менің ойымша Османға витамин беріп жүрмін ғой, бэби-марин беріп жүрмін. Менің ойымша сол бэби-мариннан аппетиті жақсы болған сияқты, уже тамаққа тәбеті ашылып